есеп берілген, келтірілген мысалдар жаңа деректің элементі екінші индексті позицияға кірістіріледі. Яғни біз insert әдісін қолданып, анықталған позицияларға жаңа индекс элементтерін көрсете отырып кірістіре аламыз. Бізде мына 0-ші индекс, 1-ші индекс, 2 және 3-ші индекс. Біз сонда 2-ші индекске мына элементтерді орналастыруымыз қажет. Ол деген сөзіміз 15, 6, 10 деген элементтен кейін 0, 5, 11, 13, 6 деген элементтер тұруымыз керек. Одан кейін цикл жүреді, яғни бастапқы мәннен май листке дейін, одан кейін G массивін экранға шығаруымыз қажет. Енді қарайық, біз 15, 6, 10 бірінші индексіміздің элементі, яғни екінші индекстің элементтері 0, 5, 11, 13, 6 келіп орналасты. Одан кейін бұрынғыша элементтеріміз жалғасы кете береді. Insert әдісін қолданып есепті шығардық. Есеп берілген, бұл жерде массив элементтерін жоюды қарастырамыз. Массив элементтерін жоюды біз del арқылы жүргізетін боламыз. Del функциясы арқылы. Ол үшін бірінші from array import, яғни біз массивті сипаттап аламыз. MyList, яғни біздің массивімізді атауы және 0, 1, 2, 3 индекстен тұратын және әрбір индексіміздің элементтері көрсетілген. Del my list, яғни my list'тің үшінші индексін бізге жойып бер деп тұр. For in my list, яғни цикл жүреді айдан my list-ке дейін және G циклымыз G-ден айға дейін жүреді, яғни G-дің соңғы нәтижесін шығаруымыз керек. Print запуск береміз. Және бізде 11, 12, 5, 2 шықты. 15, 6, 10, 0-ші индексіміз, 1-ші индексіміз. Және екінші индексіміз, үшінші индексімізде 12-15 деген элементтер жойылып кетті.